облысы әкімі Азия ойындарына қатысқан спортшыларды қабылдады. Хавиз Нұрмұхамбетов үздік нәтиже көрсеткен спортшылар мен олардың бапкерлеріне марапат табыс етті. Шоттағы ақшаны білім алуға және тұрғын үй жағдайын жақсарту мақсатында пайдалануға болады. Елордада ұлттық қор балаларға жобасының шарттары жайлы айтылды. Өңірде туберкулез бен қызылшаға шалдығу жағдайлары жиілеген, коронавируста жойыла қоймаған эпидемиологтар өңірдегі ахуалды баяндады. Жазғы Азия ойындарында Қазақстан құрамасы спорттың 30 түрінен сынға түсті. Ал ойын қорытындысы бойынша ел спортшылары барлығы 80 медаль жеңіп алды. Біздің қоржында 10 алтын, 22 күміс және 48 қола жүлде жинақталған. Қорытынды медальдық есепте Қазақстан құрамасы 11-ші орынға тұрақтады. На соревнованиях от Северо-Казахстанской области выступили 7 спортсменов. Азия ойындарына солтүстік Қазақстан атынан 7 спортшы қатысты және жақсы нәтиже көрсете білді. Жалпы біздің облыс велоспорт жағынан көш бастап тұрған өңірлердің бірі. Оның бірден бір дәлелі біздің мақтаныштарымыз Александр Винокуров пен оның жолын қуған Алексей Луценко. Азияда ойындарында бокстан жерлесіміз Наталья Богданова да қола медаль жеңіп алды. Басқа да спортшыларымыз ел намысын қорғап жақсы нәтиже көрсете білді. Енді осы спортшыларымызға Парижде өтетін олимпиада ойындарында да үздік болуларына тілектеспін. Жиын барысында Азия ойыны жүлдегерлеріне құрмет көрсетіліп, ақшалай сыйақы мен марапатталды. Ел қоржынына 5-ші алтын медальді түсірген Алексей Луценкоға 1,5 миллион теңгенің сертификаты. Азия чемпионатында қола жүлдеге ие болған Артем Захаров пен Наталья Богдановаға 750 мың теңге табысталды. Сонымен қатар велошабандоз Алексей Луценко Астана Про Тим командасының атынан қолтаңба қойылған жейдені облыс әкімі Хауес Торсанұлына сыйлады. Велошабандоз Алексей Луценко жекелей сайыста 39-7 шақырымды бірінші болып еңсеріп, алтын медальға ие болды. Осылайша Алексей Азия ойындарының 4 түркін чемпион атанды. Ал мына видеодан ерлер арасындағы топтық жарыста бақсынаған Алексей әріптесі Евгений Федоровқа жол беріп, өзі мәре сызығын 2-ші болып кескен еді. Было мое решение. Мәреге соңғы шақырымдар қалғанда Евгенийге жол беруді шештім. Себебі ол әлі жас, әрі өте мықты спортшы. Өткен жылы жастар арасындағы әлем чемпионатында жеңіске жеткен болатын. Екеуміз бірге жаттығамыз. Дайындық барысында жеңіске деген құлшынысын көргенмін. Алтын медальға сол себепті де оған жол беріп, мәре сызығына 2-ші болып өтуді шештім. Сары құрлықтың басты бәсекесінде былғары қолғап шебері Наталья Богданова да бақсынады. Шерлесіміз байрақты бәсекеде 66 келі салмақ дәрежесінде жұдырықтасып, қола медаль еншіледі. Было, конечно, страшновато. Әр жекпе-жек кезінде уайым қобалжу болды, бірақ жақсы нәтиже көрсете білдім. Азия ойындарының қола жүлдегері атандым. Менің спорттық мансабым енді басталып жатыр. Енді олимпиадаға лицензия алып, ол ойындарда да алтын медаль алу үшін барымды саламын. Кездесуде тек чемпиондарға ғана емес, олардың жаттықтырушыларына да құрмет көрсетілді. Спортшылардың бапкерлері 500 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлықпен марапатталды. Спортшыларды және бапкерлерді еңбегін осылай бағалап, құрметтеп құттықтап жатқанымызға үлкен рахмет. Біз өз тарапымыздан болашақта енді алдымызда олимпиада келе жатыр, әлем чемпионаты болады. Сол жерде аянбай еңбектенеміз. Осылай қолдауыңызға үлкен рахмет. Облысымызда спортты дамытып жатқаныңызға. Енді спортшылардың алдында тұрған басты мақсат 2024 жылы Парижде өтетін олимпиада ойындарында жақсы нәтиже көрсету. Айта кетейік, еліміздің 4 спортшысы Париждегі олимпиада ойындарына қатысуға лицензия алды. Солардың бірі Алексей Луценко. Қазір Қазақстанда 18 жасқа дейінгі 7 миллионға жуық адам тұрады. Бұл санатқа қатысты парламент тиісті заң қабылдағаны белгілі. Құжатта ұлттық қордың инвестициялық табысының жартысын балаларға тең бөлу жазылған. Келешекте ақшаны білім алу және тұрғын үй жағдайын жақсарту мақсатында пайдалануға болады. Білім алу бағыты бойынша қаражатты жоғарғы оқу орындарын ақысын төлеуге немесе мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесіне аударуға мүмкіндік беріледі. Шетелдік оқу орнында оқу ақысын төлеуге қаражатты пайдалану шектелмейді. Тұрғын үй жағдайын жақсарту бағыты бойынша қаражат тек Қазақстан Республикасы аумағында ғана пайдалануға рұқсат етіледі. Сонымен қатар бұл қаражатты бастапқы жарна ипотекалық қарыздар бойынша төлем ретінде аударуға мүмкіндік беріледі. 18 жасқа толған адам ұлттық қордан ақша алу үшін уәкілетті операторларға өтініш беру және шот ашу керек. Ескерер жайт, шоттағы қаражат 10 жыл бойы сақталады. Шоттағы қаражат 10 жыл ішінде талап етілмеген жағдайда сол адамның зейнетақы шотына аудару мүмкіндігі бар.
Қазақстан Республикасы азаматтығын жоғалтқан кезде төлемдерге талап қою құқығы да жойылады. Шоттардағы қаражат мақсатты пайдалануын сақтау үшін жобан операторы ретінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы айқындалды. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер бала 18 жасқа толмай өмірден өтсе, жинақты кім алады? Мұндай жағдайда ақша марқұмның ата-анасында қалады, немесе өзге балаларының арасында бөлінеді. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Қазіргі құбылмалы ауа райында жылы киініп әрі сақтанып жүрмесе болмайды. Аққайыңдар өлкесінде инфекциялық және паразиттік аурулардың өсуі байқалады. Мұндай мәлімдемені журналистермен жүздескен санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы Әсет Жұматаев жасады. Облыс бойынша 10 инфекциялық және паразиттік аурулар бойынша сырқаттанушылықтың көрсеткіштерінің өсуі байқалады. Айта кететін болсақ, оның ішінде педикулез 3 есе, жіті респираторлық вирустық инфекциялар 2 есеге, желшешек 2 есеге, дерматомикоздар 35%, және де туберкулез 21 жағдай, қызылша 23 жағдайға, және көкжетел 10 жағдайға өскенін байқап отырмыз. Мамандарды көкжөтелге және қызылшаға қатысты жағдай қатты алаңдатып отыр. Алғашқысы бойынша айтсақ, былтыр осы кезеңде өңірімізде небәрі бір ғана науқас тіркеліпті. Биылғы емделушілердің дені 14 жасқа дейінгі балалар. Тағы тізімде Тәжікстаннан келген екі азамат та бар. Сырттан келгендердің ағзасынан қызылша анықталды. Әсет Жұматаевтың сөзінше, өткен жылғы сәйкес мерзімде облысымызда бұл дертке бірде-бір адам шалдықпаған екен. Қызылшаң расталған жағдайларың ішінде үш әкелінген жағдай, жаңағы біреуі Біркен Арабтық әмірлігінен және Ресей Федерациясынан және бір жағдай Қырғызстан Республикасынан келген азаматта тіркелді. Қызылша аумақтық түрде келесі бөлінеді. Петропавл қаласында 18 жағдай, Мағжан Жұманбаев ауданында 2 жағдай және бір жағдайдан ол Аққайың, Мамлют және Жамбыл аудандарында тіркелген болатын. Баспасөз брифингінде департамент басшысынан коронавирусқа қатысты ахуалды сұрадық. Сөйтсек, бұл дерт әлі жойылмапты. Қазынан бастап 6 зертханалық дәлелденген жағдайы тіркелді. Осы облыс бойынша енді бүгінде стационарлық немесе амбулаторлық түрде ем қабылдап жүрген адамдар жоқ, бәрі емделіп шықты. Негізінде жеңіл түрде өтеді. Айтатып кететін болсақ, жаңағы өсуі әбден мүмкін. Ол енді өзіңіз білесіз, шекара ашық, халқымыз шетелдерге барып ауырып әкелуі мүмкін. Әр адамның өмірі өз қолында. Әсет Жұматаев қауіптілікті айта келе, тұрғындарды сақтанып жүруге және екпе алуға шақырды. Байболат Бектемірұлы, Шерняз Иманов, МТРК. Ғабит Мүсірепов ауданындағы Ақнан Север серіктестігінде өрт шықты. Бұл туралы ақпар 101 нөміріне түнгі сағат бір кезінде келіп түскен. Мамандар оқиға орнына 7 минут ішінде жетеді. Сол кезде от метал кептіргіш толы күнбағыс дәнінен жақын маңдағы қазандыққа өткен. Мамандар өртті сөндіру барысында жердің кедергі болғанын айтып отыр. Барлығы 10-ға жуық өрт сөндіруші мен 4 техника жұмылдырылыпты. Өрт таңғы 7:30 кезінде сөндірілген. От шалған аумақ 274 шаршы метрді құрайды. Ешкім зардап шеккен жоқ. Өрттің шығу себебі мен келген материалдық шығын анықталып жатыр. Облыста жыл басынан бері 200-ден аса есірткі қылмысы анықталды. Соның 110-ға жуығы Петропавлда тіркелген. Оның 78-і есірткі өткізуге жатады. Сондай-ақ нашаға қатысы бар тұрғындардан 200 келіден астам улы зат тәркіленіп алынған. Оның ішінде 2 келіден астамы синтетикалық түрі болып табылады. Еске сала кетсек, есірткіге қатысты фактілер жайында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері құрған WhatsApp желісіндегі нөмірге жіберуге болады. Но проблема остается. Гаражи убрали. Это куча сваленных деревьев, мусора, как была, так и есть. Үй маңында үйіліп жатқан қоқыс, түнгі тыныштықтың бұзуы және үй жануарларын серуендету тәртібін сақтамау. Көп пәтерлі үйдің тұрғындары полиция қызметкерлеріне осындай мәселемен жиі жүгінеді. Тәртіп сақшылары қанша рейд ұйымдастырғанымен кейбірі бекітілген қағидаларды ұстанбайды. Жыл басынан бері қаланы абаттандыру ережесін бұзған 3000-нан аса тұрғын мен қоқысты уақытында шығармаған 2 мердігер ұйым әкімшілік жауапкершілікке тартылды.
Қазақстанда ішкі істер органдарын цифрландыру жұмысы қызу жүргізіліп жатыр. Бүгінде облыстық және қалалық жол сақшыларының барлығы смарт-жетондармен қамтылған. Оның бас ерекшелігі басшылықтың онлайн режимде қосылып, тексеру жүргізуі. Петропавлда SOS дабыл түймелері де пайда болды. Оның көмегімен тәуліктің кез келген уақытында жедел басқару орталығымен аудио және бейне байланыс орнатылады. Жыл басынан бері шаһарда 16 қоңырау қабылданыпты. Оның 8-і расталып, 7 әкімшілік және бір қылмыстық іс қозғалған. Қазір қолданыста 102 мобильді қосымшасы да бар. 2023 жылы 1 қаңтардан бастап қазіргі уақытқа дейін 102 мобильді қосымшаны қорытындысы бойынша Петропавл қаласы полиция басқармасының жедел басқару орталығына 173 хабарлама келіп түсті. Кінәлі тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Теплайко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко-жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплайко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады. Бүгін Петропавлдағы 66-37 әскери бөлімінің жеке құрамы жазғы оқу барысында алған білімдерін көрсетіп, сынақ тапсырмақ. Қоғам тыныштығын күзететін әскерилер 8 күн бойы саптық, дене шынықтыру, мемлекеттік құқықтық дайындық бойынша ұстаналатын болады. Қорытынды тексерісті біз жылына 2 рет тапсырамыз. Қиындықтар әрине болады. Жаңадан келген әскери қызметшілер бар. Олар осы жарты жылда оқыған өзінің білімдерін осы қорытынды тексерісте көрсетеді. Біз дайынбыз, жеке құрам өте жақсы деген бағаға тапсыруға дайын. 2 қарашаға дейін созылатын шараның алғашқы күнінде әскерилер саптық дайындықтарын көрсетеді. Бір жылға жуық уақыт ішінде үйренген ұсақ тек ережелердің барлығы сұралады. Комиссия құрамы ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығының 9 адамынан тұрады. Жыл сайын қазан айында әскери бөлімдегілер жазғы оқу кезінде алған білімдерін іс жүзінде паш етеді. Бүгін ең қарапайым сынақтар тапсырылса, алдағы уақытта Макаров пистолетімен жұмыс істеп, автоматтан оқ атады, қару-жарақты шашып жинап, бел темірге тартылып, жүгіру сияқты кезеңдерден өтеді. Негізі осы айтылған сынақтың ешбірі әскери адам үшін қиындық тудырмауы тиіс. Қызылорда облысындағы Арал ауданының тумасы Нұрсұлтан Арубекұлы жүктелген міндетті атқаруға дайын тұр. Тепсе темір үзер отан алдындағы келісім шарт аясындағы қызметін 2 айдан кейін аяқтайды екен. Біз осы 1-6 айымызда жазғы қорытынды тапсырып жатырмыз. Біздер Қарағанды қаласына Спасске барып, біздің командирлеріміз бүкіл үйреткен нәрселерін қазір осырғанда біз жазғы қорытынды тапсырып жатырмыз. Қазір саптық дайындықты көрсетіп жатырмыз, одан кейін қазір өлеңмен және саптық жүріспен бүкіл затты осы алаңда көрсететін боламыз. Біз осы бір апта бойы осы қорытынды тексерісті тапсырып болғаннан кейін, әрі қарай бұйырса 2 айдан кейін өзім үйіме оралатын боламын. Сынақтан өте алмаған қызметкерлерге бір айдан кейін қайта тапсыруға 2 мүмкіндік беріледі. Әскерилер оны да еңсере алмаса, қызметімен қоштасады. Ақжүз Мұхатай, Александр Янсын, МТРК. Кітапханашылар кітапхана мен оқырманның арасындағы алтын көпір. Бүгін рухани байлықты жандарына серік еткен білімпаз жандар сыйға бөленді. Кітапханашылар күн аясында өңіріміздің түкпір-түкпірінде еңбек етіп жүрген жандар марапатталды. Солардың бірі 40 жылға жуық еңбек өтілі бар Аршан Каликова. Өмірінің жартысынан көбін осы салаға арнаған нәзік жанды 18 жыл бойы Мамлют ауданының Бостандық ауылында қызмет еткен. Қазір қаладағы Сафуан Шаймерденов атындағы классикалық гимназияның кітапханасында жұмыс істейді. Бұл өте керемет мамандық. Кітапхана ол
мектеп айнасы дейді. Міне соңғы үш жылда еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2020-2025 жыл аралығында оқуға құштар мектеп жобасын бекіткен болатын. Осы жоба бойынша біз көп деген іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Кітапты ұнатқаннан кейін оқырмандардың атамын, кітаптың атамын, сондықтан да өз мамандығым ең керемет мамандық деп ойлаймын. Бүгінгі іс-шараға барлығы 100-ден астам кітапханашы қатысып отыр. Оның 6-ауына, яғни осы істің ардагерлеріне құнды сыйлықтар берілді. Айгүміз Каменова Жамбыл ауданы Благовещенка ауылындағы 2-ші қазақ орта мектебінде 20 жыл бойы еңбек еткен, қазір зейнетте. Кітапхана рухани қазына ошағы ғой. Балалар келеді, оқушылар келеді. Сондай да кітап әлеміне деген қызығушылықты арттыру керек болды. Сондықтан оқушылармен жұмыс істедім. Әртүрлі ойындар, көрсетілімдер болды. Өзім өте қуаныштымын балалармен жұмыс істегеніме. Көп-көп рахмет. Бізді ұмытпай осындай марапаттағандарыңа. Участвуют все библиотекари области. Бүгін ең белсенді және үздік кітапханашылар білім бөлімінің грамоталарымен алғыс хаттармен марапатталды. Жеке тұлғаны қалыптастыруға септігін тигізетін жан болғандықтан мектеп өмірінде кітапханашының атқаратын рөлі өте маңызды деп санаймын. Шара әрі қарай концерттік бағдарламамен жалғасты. Ақжүніс Мұхатай, Александр Янсын, МТРК. Жиырма сегіз жастағы Анжелика Белескаева соңғы үш жылдың ішінде 35 сәуле емін қабылдаған. Дәрігерлер нәзік жандыға ішек қуысының диффузы мезотелиомасы диагнозын қойыпты. Қазір ол анасымен бірге оңтүстік Кореяда шұғыл түрде операция жасалып, ем-дом шараларын қабылдауы керек. Сондықтан қайырымды қала тұрғындары Анжеликаға қайырымдылық концертін ұйымдастыруды шешкен. Өздеріңіз көріп отырған қазіргі күнде осы концертке зал толық деуге болады. Қазіргі күнде осы зал толық болғаны бізге өте қуаныш сәтті пайда етіп отыр. Себебі осы зал арқылы біз керекті қаражатты жинадық деп есептеймін. Енді тілейтініміз тек қана тезірек сауығып кетсін, елімізге аман-есен оралсын деп тілейміз. Анжелика Белескаева Жамбыл аудандық жастар ресурстық орталығының директоры болып жұмыс істейді. Ауылдастары жан-жақтан көмектесіп, барынша демеу көрсетуде. Қайырымдылық концертке әріптесі Айнұр Ілияс келіпті. Организовывали сбор, собирали своими силами денежные средства. Біз жуырда хабарламалар іліп, өз күшімізбен ақша жинауды бастаған болатынбыз. Кейін филармония ұжымы мен қала еріктілері осында қайырымдылық концерт өткізуді ұсынды. Біз оған қуана келістік. Осы шарадан жиналған қаражатты Анжеликаға жібереміз. Сосын кореялық дәрігерлер керек емді тағайындап операция жасайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша билеттің 80% сатылған. Жүректері мейірімге толы жандар шама шарқылар келгенше көмек қолын созуда. Игі іс жасауға ұмтылған әртістер мен әншілер де кезекпен сахна төріне шыға бастады. Анжеликаның еміне 12 миллион теңге қажет. Осы игі шара барысында 1 миллион 436 мың теңге жиналды. Бұл қаражат шетелдегі жерлесімізге жіберілді. Анжеликаға қол үшін созамын деген жандар ақшаны экранда көрсетілген реквизиттер бойынша жолдай алады. Ақжүніс Мұхатай, Шернияз Иманов, МТРК. Қаламыздың орталық алаңында қазақстандық эстрада жұлдыздарының қатысуымен жаңа ұрпақ атты концерттік бағдарлама өтіп жатыр. Республика күніне орай ұйымдастырылған іс-шараға Нұржан Керменбаев, Айдын, Еркеш Қасен секілді тағы да басқа еліміздің танымал әншілері келген. Әзірге жиналған қауымға жергілікті өнерпаздар өнер көрсетуде. Күннің суықтығына қарамастан алаңға жиналған жұртшылықтың қарасы қалың. Ауа райының қолайсыздығы тұрғындар үшін кедергі емес. Тыңдаушы қауымға әуелеген әндер жылу бергендей, арнайы ұйымдастырылған шара көптің көңілінен шығуда. Адамдардың түгелі келіп билеп отыр. Біз де бірге қосылып биледік, ән айтып билеп, ойнап жүрдік. Жаңа келдім. Әжей болып тұрса, біздерге жастарға келіп, көріп, кішкене көңіл көтеруге болады. Бәрі жақсы ұйымдастырылған. Әрдайым осылай аспанымыз ашық болып тұр. Күннің несіне қарап жатқан жоқ халық. Көңіл көтеріп отырмыз.
Тихим раю, ко мне прилетай. Буду любить, я обещаю. А ты любовь не потеряй. Бегабол! Я на басику, на берегу. Твою мысль здесь. Мерекелік думан күн бата қыза түсті. Эстрада жұлдыздары тұрғындарды көп күттірмей сахна төріне шықты. Ең алғаш болып жастар арасында топ-томпағанымен танымал Айдын Жұмахан өнер көрсетті. Ол сахна төрінде 4-5 ән орындады. Жиналған қауымның барлығы бірге қосылып ән айтты. Әсіресе бұрымдылардың дауысы же жарат. Жалпы белгілі әнші өңірге өткен жылы да келген екен. Кейін ортаға Еркеш Хасен шықты. Суық жел жаңбырға ұласқандықтан қонақтарға әндерін қысқартуларына тура келіпті. Бұл аншының Қызылжар өңіріне алғаш келуі. Алдағы уақытта да ат ізін салуды жоспарлап отыр. Күшті концерт барлығы, бірақ бір өкініштісі жаңбыр жауып кеткені, сонда адамдар тоңып қалды кішкене сол жағынан. Адамдар тоңып қалғасын кішкене әнімді де қысқартып тастадым. Петропавлға шақырдық, қуана-қуана келеміз. Шара соңында көптің көзайымына айналған Нұржан Керменбаев пен Лили лақабатымен танымал жұлдыздарда өнер көрсетті. Айта кетсек, салтанатты шара 2 сағатқа жалғасты. Гүлден Сембаева, Шерния Зиманов, НТРК. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.